Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біз Жұманов автобазарындамыз. Бүгін көліктердің бағасын түсіріп қайтамыз. Қазір енді бүгін бірінші кезекте жоғары жақтан бастайын деп тұрмын енді. ВАЗдардан бастайын деп тұрмын. Біз енді қазір мына жоғары жағында жүрміз. ВАЗдарды түсіріп шығайық алдымен. Бірінші бізде 14. Жақындап көрсең. 2008 жылғы 5 жылдық деп қойыпты. 850 мың теңге. 771 416 45 99. Бұл бізде 5 жылдық екен. Келесі Жигули 2011 жылғы 1 миллион 900 мың дейді. 747 575 01 00. Мінекей. Келесі 14 бізде 2012 жылғы 1 миллион 700 деп тұр. 705 683 55 55 05 екен. Келесі 14 бізде 2013 жылы 2 миллион 150 дейді. 708 202 49 43 69. Мінекей. Пятнашка 2011 жылғы 1,6 1 миллион 900 дейді. 702 083 66 29. 21 14 13 жылғы деген ба? 1,5 2 миллион дейді. 702 083 66 28. Келесі Приора Универсал 2011 жылғы 1 миллион 700 деп тұр бағасы. 776 044 50 50. Келесі 21 14 2013 жылғы 1,5 1 миллион 600 сұрап тұр. 747 353 65 33. Келесі ерекше түстегі 14 бізде 2011 жылғы екен. 1 миллион 600 сұрап тұр. 776 332 62 42. Келесі Приора бізде 2015 жылғы екен. 1,6 280 пробег 2 миллион 604 дейді. 707 818 46 98. Мінекей. Мінекей арт жағынан видео. 2015 жылғы. Келесі 21 14 2012 жылғы 1 миллион пробег 145 мың дейді. 1 миллион 700 дейді. 705 893 43 58. Мінекей. Кейін артынан қарағанда видео. Келесі 14 2013 жылғы 1,5 2 миллион теңге сұрап тұр. 708 178 71 01 телефон номері. Келесі 14 бізде 2012 жылғы 1 миллион 650 дейді. 747 214 40 50. 1,5 дейді. Келесі девятка 2002 жылғы екен, 1 миллион 500 дейді бағасы. 707 065 94 94 1,5. Келесі 99 бізде 94 жылғы 2 миллион 2 миллион 500 деп қойыпты. 702 378 14 14. Полный обещан. 16 қылатын. Спортивный ходок. Супорттары. Приоровский. Базар жоқ істепті. О, түсірейін қазір. Ha, balon öğrettik mi? Салон қараңыздар. 14 жасатқан. Мінекей. Жасатқан енді үшінші де базар жоқ. Каспийдан шықпай ма? Көліктер де өте әдемі. Каспий жоқ қой. Жақсы, рахмет, саудаңыз жүрсін. Жақсы, рахмет. Келесі Гранта 2015 жылғы 1.6 1 миллион 850 мың. 777 515 70 51. Хабарласыңыздар. Келесі бізде бұл 2114 2013 жылғы 1.6 деп тұр. 705 491 93 18 номері. 2013 жылғы 1 миллион 600 деп тұр ма? Келесі 14 сұр түсті 2011 жылғы 1.5 объем 1 миллион 200 дейді бағасы. Срочно дейді, 707 936 03 07. Торг есть дейді. 1 миллион 200, саудасы бар дейді. Келесі ВАЗ 21099, договорно дейді. Ештеңе жазбапты. 747 163 01 24. Нива. Нива бізде 2013 жылғы 1.7, 1 миллион 300 дейді бағасы. 99, 98 жылғы 5, 1 миллион 200 деп тұр бағасы. 705 897 57 76 ма? Мінекей. Келесі 21 14 бізде 2011 жылғы 1.5, 1 миллион 300 деп тұр бағасы. 777 767 72 78. Подумай, что там. Келесі 2013 жылғы 14 1.6, 1 миллион 650 деп тұр. 776 018 00 02. Юрда бар, юр. Еур да бар екен. Келесі жарқырап тұрған бір 99 2000 жылғы 1.5, 1 миллион 500 сұрап тұр. 707 119 09 95, хабарласыңыздар. 99 бізде инжектор мотор екен. Келесі бізде Калина 2014 жылғы 3 миллион 600 дейді. 774 918 02 17. Механика екен. Растаможен, ГУР, кондиционер, центр замок, бәрі бар екен. АБС, сигнализация, подогрев сиденья, ксенон. 2014 жылғы. Келесі 14 бізде 2013 жылғы 1.7 деп тұр бағасы. Телефон номерін жазыпты. 2015 жылы газ бензин депті. 3 миллион 100 бағасы. 700 087 38 88. Мінекей. Газ бензин. Бұл бізде Приора хэтчбек. Универсал Приора 2013 жылғы 1.6, 707 758 07 44, бағасы 3 миллион теңге деп тұр. Келесі Калина 2018 жылғы 1,4,7 деп тұр бағасы. 60 мың пробег. 708 440 83. Бұл бізде Калина. Лада Калина. Келесі Лада Гранта 2013 жылғы. 2 миллион 200 дейді бағасы. 1,6 механика. 705 350 33 68. Бағасын көрейік жақындап. 2014 жылғы екен, 1,6 3 миллион 100 дейді бағасы. 771 960 15 00. Мұның жанында тұрған тағы да 2014 жылғы Приора 4 миллион дейді бағасы, 1,6 объем, 775 387 87 87. Мінекей. Келесі Приора Универсал 2012 жылғы 1 миллион 600 дейді. 705 500 851 40 00. Газ жоқ. 1 миллион 600 дейді. Келесі набір 14 1 миллион 600 деп тұр 2011 жылғы 705 696 92 91. 199 2002 жылғы 1 миллион 400 деп тұр. 708 594 75 00. Келесі 21.14 договорная деп қойыпты, бағасын жазбаған. 778 597 71 17. Келесі 21099 2001 жылғы 1,5 дейді объем. 1 миллион 100 мың теңге. Телефон номері 777 319 91 39. 2014 жылы Приора 2 люкс дейді. Коробка тросик 2 миллион 700 бағасы. Через банк болады дейді. Кондер бар. 747 398 19 98. Міне. Приора седан 3 миллион 700 дейді бағасы. 2014 жылғы 197 мың пробег. 6. Бензин. 100% екен. 707 640 03 02. Оң жағын қарашы, оң жағын, анау қалаға қарай қарашы. 21 14 2012 жыл. 1 миллион 200 дейді. 707 101 01 09. Келесі 99 бізде 2001 жылғы 1 миллион 200 дейді бағасы. 747 341 57 30. Телефон номері. Келесі бізде Гранта 2023 жылғы механика. Ау? Бағасы 5 миллион екен. Рахмет. 4 мың пробег. Рахмет. 4 мың пробег. Бағасы 5 миллион теңге екен. Мінекей. Аллюрден алған грантамыздың артқы көрінісі. Келесі гранта 2013 жылғы договорная дейді. Қанша деп отыр? 2 де 2. 2,2 миллион дейді. 771 669 29 67. Біз бізде бағасы 14 2012 жылғы 1,5, 2 миллион 300 деп тұр бағасы. Телефон номері 707 200 деп тұр өзі. 277 27 23 деп тұр. Мінекей. 14. Келесі бізде Калина 2014 жылғы, механика екен, 2 миллион 800 дейді. 1,6 и пробегін жазбапты, номері астына түсіп кетті. Приора седан 2015 жылғы, люкс дейді. 1,6, 3 миллион 800 мың дейді. 776 327 19 98. Келесі Ларгус 2020 жылғы, 5 миллион 500 дейді, механика. 702 919 49 39. Окей. Келесі бізде Калина 2014 жылғы, 1 миллион 600 мың дейді. 777 121 30 30. Пятнашка 2012 жылғы, 2 миллион 300 дейді. 777 732 99 29. Келесі Ларгус 2019 жылғы, 1,6 объем, 5 миллион 300 мың дейді. 777 462 00 70. Пробег жазылмаған. Келесі Калина 2016 жылғы, 1,6, 3 миллион 300 деп тұр. 707 339 66 91. Лада Калина. Келесі Ларгус бізде 2013 жылғы, 3 миллион 550, 700 099 03 99, 1,6, Рено 16 клапан дейді. Пробег 169 мың. Мінекей. Приора седан 2015 жылғы, 3 миллион 250 дейді. 777 107 01 22. Келесі Ларгус 2018 жылғы, 6 миллион теңге дейді. 705 643 03 45. Мәссаған. Өзі салонда сол 2018 жыл есімде, осындай баға еді ғой негізінде ше. Неғып бұлар ескірді деген мағына жоқ па сонда?